Маңғыстау облысындағы мұнай компанияларында қысқартулар болмайды. Әрі жұмысшылар жалақысы сақталатын болады. Бұл туралы аймақтағы кеңейтуші мекеме басшыларының қатысуымен өткен жиында айтылды. Әлем нарығындағы мұнай бағасының төменде бұл ел жұмысшыларына кері әсерін тигізбеу керек деген елбасы тапсырмасына орай, бірқатар әрі мұнай компаниялары дағдарысқа қарсы маңызды шараларды қолға алды. Былтыр қазыналы түбекте 18 миллион тоннадан астам қара алтын өндірілген. Бұл 2013 жылмен салыстырғанда 102,3%-ға артық. Компания басшылары аталған көрсеткішті биыл да сақтап қалды. Сатындарын айтты. Дағдарысты еңсерудің бір ғана жолы бірлесе жұмыс деп, тұрақтылықты сақтау деген облыс әкімі Алик Айдарбеков өңірдегі кен еңгерушілері кәсіпорын басшыларын көп кешіктірмей өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қоюға шақырды. Қазір мұнайдың бір баррелі 46 доллар. Бұл көрсеткіш еліміздегі мұнай компанияларының қаржылық жағдайына ықпал етпей қоймайды. Осы тұста біз үшін бастысы өңірдегі кәсіпорындардың тұрақтылығын қамтамасыз ету болып табылады. Ең біріншіден жұмыс орындарын сақтап қалу маңызды. Қысқартуларға жол бермеу қажет. Жұмысшылардың еңбек ақыларын төмендетпеуіміз керек. Сондықтан жұмыс берушілер өз бюджетін қайта қарап, осы бағытта жұмысты жалғастыруларын сұраймын. Никаких сокращений по персоналу. Біздің компанияда биыл ешқандай қысқарту болмайды. Әлеуметтік төлемдерде сол қалпында қалады деп шешілді. Мұны бас акционердің өзі бекітті. Біз бизнесті дамытуға бағытталған шығындарды ғана азайтамыз. Біздің компания былтыр 5 миллион 355 мың тонна мұнай өндірді. Биыл бұл көрсеткішті 8 мың тоннаға арттыруды жоспарлап отырмыз.